Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Арнада сындарлы қоғамдық диалог ток-шоуы. Сөз ұстар Нұрлан Әлімбаев. Соңғы 5 айда Шымкент қаласында 5 рет заңсыз митинг өтті. Неге? Не себеп? Себеп салдары қайсы? Біз бүгінгі бағдарламамызда осы және өзге де сауалдарға жауап іздеп көреміз. Ендеше студиямызға келген спикерлермен таныс болыңыздар. Бахадыр Нарымбетов. Нұр Отан партиясы Шымкент қалалық филиалы төрағасының бірінші орынбасары. Ибрахим Алсерке, жеті отау қоғамдық бірлестігінің төрағасы. Жанар Бектаева, Шымкент қаласы ішкі саясат және дін істері басқармасының басшысы. Жанабек Әбішев, құқық қорғаушы. Сәкен Мәжінбеков, саясаттанушы. Данияр Құлтаев, қоғам белсендісі. Қош келіпсіздер студиямызға. Әңгімемізді бастамас бұрын арнай дайындалған бейнесюжет бар еді, соны көріп алайық. Шымкент қаласында соңғы 5 айда 5 рет заңсыз митинг өтті. Бұл 21-42 күні орын алған үкіметке қарсы шеру. Митинг кезінде полиция 20-ға жоқ адамды ұстады. Қытай келетін болса, біз қытайланып кетеміз. Басшылардың сөзінің бәрі соған сай болды. Қытай тілін үйрен. Қытай тілі керек емес бізге, Қытайдың өзі керек емес бізге. Рұқсат етілмеген митингке шығып, ұсталғандар арасында әйелдер де болды. Бірнеше азамат заң бұзғаны үшін жауапкершілікке тартылды. Шымкент қаласында митинг өтетін қанша орын бар? Шымкент қаласында рұқсат етілген митинг орындары алдыңғы 2013 жылғы мәслихаттың шешімімен ол сайтта көрініп тұр, белгіленген орындар. Ең негізгі критерий бұл қоғамдық тәртіпке ешқандай жаңағы кептеліске орталық жерде орналасқан өзінің арнайы ережелеріне сәйкес екі орынды белгілеп отырмыз. Бұл металлургтер паркі қаланың мына бетінде жаңағы жақтан наурыз алаңы. Осы екі орынды ұсынып отырмыз және шеру жасайтын арнайы көше бар, Өтегенов көшесі, сол көшені қалдырып отырмыз. Бұл осындай шерулердің жиі өтуіне себеп неге жиілеп кетті соңғы кезде? Қазіргі таңда билік пен халықтың арасы мүлдем ажырап кетті. Жақындайтын ойында жоқ олардың. Қазіргі таңда Жанардың айтып отқан жаңағы митинг жөніндегі бейрамдағы орындар бұрын 5 орын тұғын. Сол 5-еуінің өзінде біз зар қылатын орын бермейтін. Жоқ, бізде қазір 5 орын бар. Иә. Неге сол жерге барып өткізбеске? Оны 5-еуін қазір көшеде жүр. 5-еуінің біреуін де бергеніміз бермейді. Сіз жаңа айтып өттіңіз, халық пен билік арасы алшақтап кетті дедіңіз. Қандай оған? Оның дәлелімді көзіңде көрсің ғой. Сен де ішіңнен қайнап жүрсің ғой, қайнап. Мен құсап, маған қосылайын десе амал жоқ. Қайнап. Бақадыр да сол қайнап жүрді. Жанына қаруын тақымына байлап қайнап жүр, бірақ амал жоқ. Қызметтен айырылуға болмайды. Көшеге шығудың, шеруге шығудың себебі осы ма? Себебі ешқандай, мынау қазіргі замандағы биліктің соншалық халықты жерге тұқыртып, үстемдік жасағанның салдарынан халық өзінің ойын еш жоқтай алмайды. Сіздің пікіріңіз аға? Неге шығып жатырсыз дейсіз? Енді сол митингілердің тақырыбын қарайық бірінші. Ол жерде тақырып бұл жерде көп, әртүрлі тақырып. Жоқ, ең соңғы осы кадрдегі мысалы, ол Қытай экспансиясы жөнінде айтылып жатыр. Халық біз қазақтың қанында бар. Ол Қытайдың несінен қорқатында, Қытайдан қорқылық несі бар. Ал енді қазір не себепті? Әлеуметтік жағдай. Біз қанша жылдан бері митингке арызбен, ең бірінші әлеумет жағдай. Мысалы, бағалардың қымбаттағаны, тарифтердің қымбаттағаны, жаңағы су, свет, газдың қымбаттағаны жөнінде біз осы жөнінде әкімшілікке арыз береміз. Осы жөнінде қарастырайық, осы жөнінде халықтың үнін тыңдайық деп. Міне осы уақытқа дейін ең соңғы митинг жаңағы аға айтып кетті, Ибрахим аға, 2013 жылы берілген. Содан бері қанша жыл уақыт өтті? Жалпы сізде халық пен билік арасы қатты алыс болып кетті дейсіз ғой? Иә. Сонымен келісесіз? Иә, келісемін. Митингке шығып жүрген себебі сол? Митингке жоқ, басқа себебі жоқ. Митингке шығып жүрген ол сол жаңағы айтып отырмын, әлеуметтік жағдай. Ең бірінші жағдай әлеуметтік жағдай. Жақсы. Халықтың жаңағы сіздің пікіріңіз білейікші. Бұл ағамыз әлеуметтік мәселені айтты. Сіздің ойыңызша? Менің ойымша өмір бойы, ғасырлар бойы құлдықта болған, құлдық санасы сіңіп кеткен халық ояна бастады. Сөйтті де өзінің осы елдің конституцияның 3-ші бабына сәйкес хозяин екенін сезіне бастады. А хозяин өзінің қызметшілеріне міндетті түрде айту керек. Не айту керек? Арыз жазады, өнбейді, дұрыс болмайды. Сондықтан да
заңда көзделген шеруге шығу правасын алып, көшеге шыға бастады. Сол себеп. Жақсы, Бахадырға, жалпы үш мәселені айтты. Сіз енді Нұр Отан партиясының Шымкент қаласында филиал төрағасының бірінші орынбасары ретінде қандай өз айтасыз болған? Негізі осы үш мәселеге де менің өзім уәжім бар. Кез келген сынды билік те Нұр Отан партиясы қабылдауға дайын, егер сындарлы болса. Ендігі мәселе халықтың көңіл күйі, халықтың уәжі деп айтқаны, халықтың уәжін Нұр Отан партиясында ешқайсысы білмейді. Мысалы, біздің партияға 2300-ден астам азаматты қабылдадық. Бізде арнайы қабылдау бөлмесі бар. Ол күнде азынан кешке дейін ашық. Одан басқа өзіміздің қабылдау күндері бар. Әкімдер, әкімнің орынбасарлары келіп қабылдап жатыр. Соның өзінде жылдың басынан бері 2300-ден астам азамат келді. Бізде аналитика бар, оны сараптау. Келгенде ол кісілер мәселесін айтып келеді. Олардың келген мәселесі жаңағы осы кісілердің айтқанына мен енді негізгі ретінде айтайын деп отырмын ғой. Олардың келгендегі мәселелерін барын біз сараптадық. Әрине ол жердің ең басым бөлігі жаңа көпбалалы аналар болды. Солардың мәселесі, және де тұрғын үй мәселесі, ЖКХ мәселесі, үй, свет, газ, су дегенде, жол дегенде осындай мәселесі. Кейбір әділетсіздік мәселелері жаңағы жұмысқа қабылдау, жұмыстан шығару дегендей. Ал саяси мәселемен осы 2300 адамның ішінде бірде біреу келіп саяси мәселені қоғамды қабылдауды көтерген жоқ. Сондықтан мен айтайын деген бұл жерде тоқетері. Халықтың атынан сөйлеу үшін халықтың арасында жүріп, халықтың мұн мұқтажын тыңдау керек. Әрине, кез келген топта, кез келген азаматтардың осы жүйеге, немесе осы билікке өзінің ойы болуы мүмкін. Біз әрбір ойды құрметтейміз. Қарсы болсын ол бізге қалыс болсын, немесе бізге жақтас болсын, ол әр адамның ой пікірі өзінде. Бірақ әр адам пікір айтқан кезде халық осылай болып жатыр, халық езіліп жатыр, халық қиналып жатыр, халық қарсы болып жатыр деп айтуға құқығым бар ма деген сұрақты, менің соған ақым бар ма деген сұрақты әрбір адам қою керек. Көшеге шықпай мәселені Нұр Отан партиясына келіп айтса, бәрі мәселе шешіледі. Шешілетін мәселелердің көбі шешіледі. Шешілетін мәселе шешіліп жатыр. Айтып отырғанмын, аға. Бәр мәселені жаңағы бытовой дейді ғой енді, күнделікті мәселелерді шешіп жүрген шығар. Ал бірақ, мысалы, сіздер монополияға осы светтің бағасын қаншалықты, мысалы, президенттің 10%-ға түсір дегені сол орындалды ма? Сол орындалған жоқ. Мысалы, сол жөнінде айтшы, жауап бере аласыз ба мысалы? Монополистерге сіздер қанша қандай нелерімізде шықтыңыздар? Газ болсын, свет болсын, жаңағы суымыз болсын. Су, мысалы, су осы егемендік алғалы бері 400%-ға өсті. Жауап берейін. Бұл жерде жалпы саясатта популизм деген мәселе бар. Ол халықтың ойынан шығатын, халыққа айтылса, халық қолдайтын, халықтың құлағына жылы естілетін мәселелер. Мысалы, қазір мен халықты жинап алып, ертең мен билікке келетін болсам, әрқайсысыңа бір-бір пәтерден береміз. Мынау үлкен зәулім сарайы бар азаматтардан тартып аламыз да көпбалаларға береміз. Мыналарды жабамыз да орнына сіздер бас жауып келесіздер. Мынаны бүйтеміздер. Қарапайым адамның күн көрісін жақсы етеміз деп айқайлайды. Біздегі судың бағасы сіз қымбат дейсіз, бірақ ол халықтың қалтасына оратындай қымбат емес, және де судың сапасына ол сай келеді. Оның барлығы зерттелген, ол мәселелер бар. Енді жаңағы монополистерге бағаны төмендету бойынша біздің Нұр Отанда арнайы жиын өтті. Соның нәтижесінде 3%-ға газдың бағасын 3%-ға дейін төмендету осы мәселе қаралды. Әрине, олар бізбен көнді, бірақ бұл республикалық деңгейде шешілетін мәселе екенін сіздер де біліп отырсыздар. Қазір ол мен жеке өзіме байланысты сұрақтарды қойыңыз. Біздің өзіміздің деңгейінде шешілген мәселе осы тарифтердің қосымша құн қосылып атқанын біздің Нұр Отан тікелей араласуымен шешілді. Естеріңізде болса, келген қағаздардың астында обслуживанияға деп жаңағы келетін еді процент. Вот сол мәселелерді алып кетті. Сіз енді біз популизммен айналып, популизм сөзді жөнді айтып қалдыңыз да, сонда президент 10%-ға
шеге түсірілсін деген бағаларды, сонда 3%-ға деп отырсыз, иә? Сіз құралдар, инструменттер сіздердің қолдарыңызда 3% түсірілді. Қалған 7% қаяққа кетіп отыр? Мысалы, и газдың бағасына келетін болсақ, әр облыстың бағасы әртүрлі. Мысалы, и соның ең қымбат бірі осы біздің Шымкент облысы. Біз оны көтергенбіз. Соның сіз айтып отырсыз, біздің қолымызда инструмент бар, оның шешу жолдарын білу керек дейсіз, соның шешу жолдарын қарастыру керек дейсіз да. Ал неге осы уақытқа дейін сіздер сол жол, сіздердің қолдарыңызда билік бар, билік партиясы, сіздің қолда инструмент, құралдарының барлығы бар. Неге сіз осы уақытқа дейін әлі қаралып отырсыз? Ол бір жылдан аса қаралып отыр. Бір жылдан асып кетті соны қаралып отқанда. Неге соны шешімін таппайсыздар? Ақыры ал бізде билік жоқ. Біздің қолымызда құрал жоқ, біздің қолымызда инструмент, біз әшін қоғам белсендіміз, қоғамның ойын, тіршілігін айтып жүрген адамдарымыз. Сіздердің айтып отырған проблеманы жұрттың бәрі біледі. Шешудің жолы қандай? Билік, халық деп бөлуге бола ма? Ананы бүйтсек, мынаны бүйтсек. Сіздер бір рет болса да әрекет жасап көрдіңіз ба? Мейлі, Нұр Отанға бардыңыз, болмаса басқа жерге. Әрекет бар ма сіздерде? Осы, қандай әрекет жасадыңыздар? Осы заңды митингтерге біздің әрекеттеріміз сол халықтың даусын билікке жеткізу ойында. Сонда бізге рұқсат, бірде бір рұқсат берілмеген да митингке да. Ал енді біз ол халыққа қалай жеткіземіз? Бір ғана не келтірейін. Бір жігіт жолдан адасып кетіп, таудың арасынан өтетін қорқынышты жерден амал жоқ, апақ-сапақ өтіпті. Келе жатса алдынан екі жігіт шығыпты аттылы. Сосын жаңа жігіт ойлайды да, алдынан келе жатқан жігіттерді көр. Апақ сабақта мен сияқты жолдан адасқан жүреді, болмаса кәсібіне кіріскен қарақшы жүреді. Алдынан шыққан екеуі, бұл екеуі жүппен жүр, яғни қарақшы ғой деп, артқа бұрылайын десе тағы екі адам, неғана бұрылайын десе екі адам, неғана бұрылайын десе екі адам. Бітті ғой, ең болмаса кеудемді жанымды қалдырсын деп басындағы малақайын шеше жаңа бәрі жоғалып кетті. Сөйтіп басындағы мынау қалпағының несі жыртылып, жалбағайланып, екі аттылы болып көрініп тұр екен да. Дәл сол сияқты қазақ қоғамында қазір өзімізге өзіміз қорқыныш, Қытай қорқыныш, анау қорқыныш. Жаңа сіз бір сөзіңізді айтып қалдыңыз, тарихта Қытайдан қорққан. Қазақ тарихында еш уақытта Қытайдан қорққан емес. Және қазір де Қытайды алып жүргендер. Бір нәрсені түсініңіздерші, Қытай кіммен бәсекелес? Қазақпен бәсекелес бола ала ма? Кеше ғана Forbes-тың өзі мойындап отыр. Америкадан Қытай қазір байлар саны жөнінен басып озды. Қытайдың кәсібі, экономикасы әлемдегі алғашқы орындыққа таласып жүр. Ал ол кіммен бәсекелес? Ол Ақшпен бәсекелес, ол Ресеймен бәсекелес. Демек сіздің ойыңызша, сонда біз неге бұл жерде жалбағайланып оның арасында жүруіміз керек біз? Демек сіз жақсы айттыңыз, құлдық сана дегенді. Біз қазір митингі салдарын айтамыз. Бұл жерде бір себебін айтып отырмыз. Сыртқы күштер бар ма? Үшінші бір күш бар ма? Әрине, бұл жерде менің айтып түсіндіре алмай жатқаным осы ғой, сыртқы күш. Екіншісі, бізде советтік психологиядан арылып кете алмай жатырмыз. Қазір сіздердің айтып отқандарыңызға, ананы неге істемейді, мынаны неге істемейді? Заңды жақсы білесіздер. Экономикалық тұрғыдан заңмен қатар жай қарапайым ғана мынау экономикалық негіздерді қарап шықсаңыздаршы, капитализм деген не екен. Біз әлі екі арадамызда капитализмге де толық өтіп бітпедік, социализммен де толық кетіп бітпедік. Осы екі арада жүргеннен кейін осындай мәселелер туындап жатқан жай бар. Мына билік кеңес үкіметінің несін жолымен келеді де, ешқандай одан айырылсын. Жоқ, қателесесіз. Тыңда, мен сөзім болған жоқ. Одан қайта күрделендіріп жатыр. Күрделендіріп, Қытайдан қорқпай, Қытай қорқпақ бұл қазір қызларыңды десіп отырмын білесің. Нақты дәлеліңіз бар ма? Нақты дәлелмен айтсаңызшы. Қанша жеріңді Қытай алды? Бұландай деп айту жаңағы айтып отырған популизмге келеді. Қанша жеріңді Қытай алғанын сен білесің ғой, бірақ айтқың келмейді. Жоқ, нақты мәліметтен айтамын. Интернетте барлық ақпарат тұр. Ол мәлімет емес па? Тыңда. Содан кейін қанша адам сотталып жатыр? Сол үшін қайырлы өмір сотталып жатыр. Әшін жаламен 4000 теңге ананың кесірін алған. Сол сияқты жетеді дәлелдер. Саған қандай дәлелдер? Билік осы сөзді ешқашан танбайды. Өзінің артын ешқашан ашпайды ол. Себебі халыққа билік бермеу керек. Халық билікті алатын болса, билік халықтың қолына өтетін болса, сендердің күндерің басқаша болады, оны сендер білесіңдер. Мына сіздің жаңағы сөзіңізден, Бахадырдан мен мынаны ұқтым. Яғни халықтың атынан сөйлеуге құқымыз жоқ. Яғни бір популистік әрекеттер бар. Митингінің негізгі мақсаты сол деген сияқты ой туып қалуы мүмкін көрерменге. Мен қоғамда өзімнің орным бар. Халықтың 7% бір мәселеге пікір білдірсе, бұл бір топтың мүддесі деп қарайды. Ал егер сіздің пікіріңізге 51 халық қосылса, ол халықтың пікірі деп есептелінеді. Сондықтан қазір сіз айтып отырсыз ғой, мен халықтың атынан, ананың атынан. Бәкеңнің айтып отқаны, сіз қазір топтың атынан сөйлей аласыз. Өйткені сіз халықтың 7%-на жете аласыз ба? Өзіңіз соған сенімсіз ба? Міне, Әбішевтің артынан Қазақстан халқының 7% ереді дегенге. Жалпы 7% ереді керек. Ал 51% халық сіздің артыңыздан жүрмейді. Сондықтан сіз халықтың артынан сөйлей алмайсыз.
Онда митинг керек. Митинге, митинге. Халықтың заңда көзделген травасы. Құқығы. Құқығы. Ендеше соны... Ойыңызды жазыңыз. Жіберіңіз. Қоя тұрыңыз, мен айтып болайын. Митинге заңды құқығы бар. Егер конституция түнде өзгертіп жүрмесе, халық хозяин. Хозяин өзінің жерінде айтуға правасы бар. Малайларына. Малайларына, қызметшілеріне. То есть, мынауың дұрыс емес деп. Ендеше соны айтқаны дұрыс. Жалпы, шеруге шығудың өзінің бір ережелері бар ғой бізде, иә? Бар, иә? Қандай? Жалпы, заң бойынша, әр жаңағы митингке, пикетке, шеруге шығу бойынша жергілікті әкімшілікке 10 күн бұрын арнайы жаңағы өтінішін білдіреді, иә? 10 күн бұрын. Сөйтіп, иә. Сол 10 күн, 5 күн ішінде, 5 күннің ішінде жаңағы мемлекеттік орган ол кісілерге жаңағы мәлімет береді. Сіздерге рұқсат беруге, не болмаса рұқсат бермеуге. Одан кейін әкімнің қаулысы шығып беріледі. Бізде қазіргі таңда Шымкент қаласына 19 өтініш түскен, осы митингтер бойынша, пикеттер бойынша, оның ішінде біреусі пикет, біреусі акция болды, біреусі шеру болды, біреуі қалғандары митингке болды. Одан да бөлек бізге көптеген жаңағы осындай үлкен шараларға, акцияларға да өтіседі. Шымкент қаласына 50-ге жуық акцияға рұқсат берілген. Мен жаңағы келіспеймін бұл кісілердің барлығы, бірақ тақырыптарына сәйкес емес. Біз кез келген мәселе түскен жағдайда біз алдын ала бұл кісілермен хабарласып сөйлесеміз. Не мәселе? Мүмкін оны митингке шығуға шейінгі бір сондай бір күрделі мәселе емес. Көпшілігі жеке бір әлеуметтік мәселесі болғандықтан біз ол кісілерді шақырып арнайы қабылдауға, әкімнің немесе тиісті басқарманың қабылдауына жазып, ол мәселесі шешіліп, көбісі арыздарын кейін алып жатады. Жақсы. Кез келген азамат митингке шығуға арыз бере алады. Жоқ әлде қоғамдық бірлестік керек пе? Қалай өзі? Жоқ, қоғамдық бірлестік, митинг, ал пикетке, топ атынан, ал егер де пикетке жалғыз адам, пикет, оны пикет болады. Қазақстанда қандай партиялар тыйым салынған? Енді бізде Қазақстанда өздеріңіз білесіздер, қазір енді тыйым салынған партиялар бар. ДВК. Мысалы, қазір ең қатты айтылатын, қазір мына кісілер айтуы мүмкін дегенде, тыйым салатын партиялар да, қозғалыстар да бар. Соның ішінде қазір енді ең қызықтысы сол ДВК болды. Рахмет. Мен жалпы кішкене зерттеп көрдім. ДВК партиясы шеруге шақырған кезде сіздер де ұсыныс тастайсыздар. Сіздердің шерулеріңіз ДВК партиясының шерумен кейде тұспа түс кеп қалып жатады. Бұда бір қандай бір астар бар ма? Мен білгім келеді соны. Мен айтайын. Айтыңызшы. Ол былай. Неге? Неге басқа күндер емес? Неге сол апта немесе сол күнге тура келеді? Мен бірден бастайын жаңағы ертең соттап жүрмесін. Мен ДВК мүшесі емеспін. Бірақ. Жақсы. Мүшесі емес. Білмеңіз. Мен бастайын, білмеңіз. Заң шеңберінде, менді сүйреп отырған ДВК-сқа нең бар деп. Мен қолды қалып көрсете қалтымнан смартфон ұстамаймын, үйінде компьютерім жоқ. Осыны қантуына болатын білгем. Мен кезсең, мен кеңес үкіметінде диссидент болған адаммын. Бері қараңыз. Ендеше халықтың шығуыменен ДВК-ның шақырғаны сәйкес келуі не деген сұрағыңыз, өте заңды сұрақ. Яғни ДВК-ның айтқан ана заңсыз экстремистік ұйым деп табылған Есіл ауданының сотыменен ұйымның ұсыныстары халықтың ойынан шығып тұр деген сөз. Бұл менің пікірім. Не айтасыздар сіздер? Келісесіздер ме осы пікірмен? Жоқ, бұл әңгіменің астары түсінігі бар, кішкене ойын өзі жинақтай алатын азаматтардың барлығының ойы, пікірі бір жерден туындайды деп ойлаймын. Жалпы бүлік салу ең оңай жолы да. Мен бұл жерде бұл азаматтарды бүлікші деп айтып отқан жоқ. Мысалы, сырттан отырып бүлік салу кейбір күштерге өте тиімді. Енді олардың бір политтехнологиялары жаңағы Жаңабек ағамызға да мен қосылам. Мысалы, ойыннан шығып отыр деп емес. Наразылық халықтың деп тағы да айтуға мен тағы да айтып отырмын. Халықтың ойы деп айтпаймын. Наразылығы бар топтардың айтып жүрген мәселесін олар зерделеп, зерттеп тұрады да, осы мәселені айтсақ, мына топ шығады, мына 5-6 азамат шығады, Шымкенттен тағы 15 шығады дейді де, сол мәселені сол кезде, актуалды кезінде көтеруге тырысады. Сөйтеді, бұлар енді манипуляция дегенге мен тікелей жауап бере аламын. Бұл саяси политтехнологиялар арқылы манипуляция жасау. Сондықтан да бұл жерде сыртта манипуляция бар екенін мен айталамын. Аға, жаңа ережелерін айтты. 10 күн бұрын беру керек, тақырыбын айту керек, мәселесін оған дейінде шешуге тырысамыз деді. Неге осылай мәселені шешпеске? Өте дұрыс, мына сұрақты мен күтіпем. Біріншіден, Жанар ханымның айтқан сөзі өте дұрыс. Заңымыз бар,
заңда бәрі көзделген. 10 күн, минимальный 10 күн беріледі. Әйтпесе 20 күн, 30 күн бұрын беруге болады. Бірақ 5 күн ішінде жауап беруге. 5 күн қалған ғана біз көшеге шығамыз деген күні. Сондықтан абылар халықтың жаңағы мен айтқан жаңа біздің деген смартфонның құшқанға дейінгі әркім өзінің күйбін шаруасын артылмай жүрген халықтың жаңағы қасиетін біледі, өзіміздің халықтың. Сөйтеді атасында жауап бергісемейді. Ендеше айтатыным. Мына заңның өзі конституциямыздың 3-ші бабына сәйкес келмейді. Микрофон. Сіз айтасыз, неге сол кабинетте бір жерде жаңағы отырып сол мәселені шешпеске? Бұлар кешіріңіз, әкімшіліктер рұқсат бермейді. Рұқсат бермейді. 5 күн қалғанда, осылай құйтырқылық істеп қойғанда, митингтер демократияның бір факторы ол. Ол бұлжымас бір несі. Дұрыс қой, бірақ оның шартында тұрсаңшы, алғы шарт айтып болайында, ол одан қорқу керек жоқ. Сіз жаңа бір сөзіңді айтып қалыңыз, жаңағы тәртіпті бұзады, жаңағы көлікке кедергі келтіреді, болмаса басқа адамдардың құқықтарын бұзады дейсіздер де. Бізде осы уақытқа дейін митинг болған жоқ қой, ондай жағдай да болған жоқ. Неге сүйеніп айтады да мысалы ол? Бізде мәдениет бар ғой, митинг өткізді. Біз соны, егер митинг болмаса қаяқтан мотив болады? Жоқ, біз соны қалыптастырамадық асаққа дейін да. Егер митинг болмаса, оның мәдениеті қаяқтан болады? Жыл басын 5 айда 5 рет болды. Басы мәдениет бар ма жалпы? Қаны 5 рет болған? Жыл басынан 5 рет болған жоқ митинг? Заңсыз. Заңсыз ба? Данияр Мырзаның жаңағы өздеріне айтып кететін бірнеше мәселе бар да. Рұқсат берілген митингілер жоқ дейді. Рұқсат берілген митинг алысқа бармай қой, 30 июнь күні Алматы мен Нұрсұлтан қаласында рұқсат берілді. Сол кезде де 100 шақты адам, бір жақта 50 шақты адам екінші жақта жиналды, айтылды, 300 болған шығар, 200 болған шығар, жиналды, айтылды, тарады мысалы. Одан билік қорқып отырған жоқ. Ол митинг өткізден қорқып отырған жоқ, рұқсат берді, өткізді. Ал енді әдейі қай уақытта, қай кезде, қай тақырыппен шығаруы үшін тағы да айтам, сырттағы манипуляция арқылы. Енді ол неден қорқа береді, неге өйтіп айтады заңды дейді да, кез келген адамның құқықтары басқа адамның құқығы тапталғанға дейін сақталады. Ары қарай сен құқығыңды сақтаймын деп басқа біреудің құқығын шектейтін болсаң, сенің құқығың шектелуі тиіс. Кешегі арыс оқиғасын айтайық. Арыс оқиғасында халық бірікті, халық барлығы көмек берді. Халық үйіндегі соңғы нанына дейін картошкасын дейін әкеп бөлісті. Сонда сырттағы күштер, мен бұл жерде толыққанды айталам, сол жерде сырттағы кейбір күштер соны жастарды шығарды ғой көшеге. Оны анық барлығын білесіздер, телевидениеде көрдіңіздер. Сол кезде жолда жүріп таста лақтырды, жолдағы видеосы бар, оны дәлелдеуінде қажет жоқ. Жолда жүрген кәдімгі бір азаматты төбелеп кетті ана қыз, қазақсың ба, қазақсың ба деп. Ол деген не ол? Ол қыз Тараздың қызы болып шықты. Екі бауырымнан айырылдым, бомбаның астында қалды деп айқайлап жүрген қыз Тараздың қызы болды. Бірде бір рет арыста болмаған қыз болып шықты. Сосын видеосы бар, көрсетесіңіздер, тағы көрсетеміз. Шымкент Плазаның алдында тұрып алып, жүріңдер Шымкент Плазаға кірейік, ішейік, жейік, үкімет төлесін деп айқай қып шақырды мысалы. Біздегі жаңағы заңсыз митингілердің немен бітетінін халық көрді. Сондықтан да халықтың үрейі де, биліктің қауіпсіздік мәселесі де өте дұрыс деп ойлаймын. Бір сіз жаңа арысты келтірдіңіз мысал қылып та. Ол жерде сіз рұқсат берілген митинг емес ол стихийный. Бізге келіп түскен өтініштердің барлығын қараймыз ғой. Тақырыптардың барлығы басқа нәрсені айтады. Бірақ заңсыз митингке бәрібір шығады ол кісілер. Сол кезде тақырыптың ауытқиды. Тақырыпта басқа нәрсені айтып тұрады. Одан кейін 5-6 мәселе айтылады. Ол жерде біреусі Қытай айтады, біреусі әлеуметтік мәселе, біреусі бағасын айтады. Жан жақтан сөйлейді. Бірақ біз бір барып, жаңағы заңдылықтың аясын түсіндіріп қайтамыз. Бірақ соңғы өздеріңіз байқаған шығарсыздар, Абай саябағында өтті бір рет. 15 минуттай, 20 минуттай сөйледі, қайтты. Бірақ оншалықты жаңағы көрсетілген 300-100 адам жиналған жоқ, 12-9 адам жиналады. Сіздер бірінші рұқсат бердіңіздер ма? Беріп көрсеңіздер, тақырыптар әртүрлі болып кетеді дейді. Тақырыптан ауытқымай бір өтті ма бір митинг? Бірде бір митингке рұқсат берілмеді ғой. Неге да осы? Неге осы? Біз сіз айтасыз, халықтың атынан сөйлеуге болмайды, халықтың атынан сөйлемейсіз. Мен халықтың бір өкілі ретінде сөйлеуім құқым бар. Жалпы Шымкент қаласында жасы 50-ден асқан 25-ке жуық қоғам белсендісі бар екен. Атын атап түсін түстеме қоя жасалайын. Жалпы қай жерде митинг болады?
сол жерден табылады ол кісілер. Құлағында сырға сөйлеп бәрін. Иә. Жоқ, ол Алматыда болуы мүмкін, мүмкін Астанада болуы мүмкін, Батыс Қазақстанда болуы мүмкін. Сол жерден көреміз. Бұл нені білдіреді? Бұл жалпы ол кісі қоғам белсендісі. Менде бір тырақша кеше тауы сауал бар. Жалпы қаражат қайдан алады деген мәселе ғой. Егер қаржыландырса мен барлық жерге митингі қасырам. Бақаның сөзі айтайын. Жаңа 13 жылғы митингіде 20 адам бар дейсің. Ішінде мен қатысқам. Ол сол күні мынау жолдың бәрі Ленгрис трассасын жауып тастап, автобустардың бәрін жауып тастап, адамдар бара алмай қалды. Жүздеген адам бара алмай қалды. Мен білемін, бара алмаған адамды қай шақырсам дәл деп береді. Сондай құйтырғылар жасайды да, сөйтеді да, өздерін ақталуға келеді, ақталады да. Ақтала алмайсыңдар. Оның дәлел бар. Сол митингінің арқасында 5 жылға мораторий жарияланды. Әйелдердің. Жақсы. Соның пайдасы тиді. Сонда митингілер жиі болып тұратын болса, сендерге де рахат болады да, жұмыстарын жегіденді де. Сендерді де қорғап аламыз биліктен, әкімдікті биліктен қорғаймыз да. Сонда жағдай жасаңдар. Сіздердің заңсыз өтіп жатқанда неге бізді қудалайды, өйтеді, рұқсат бермейді деп. Рұқсат бермеудің кейбір салдары болады. Ол жерде өтуге болмайтын жағдай бар. Митингтің кесірінен біреудің үйіне скорый помощь жете алмай қалып, баласы шетінеп қалатын болса, кім жауап береді? Жергілікті билік жауап береді. Біреудің үйі жанып кетсе, скорый жаңағыдай пожарный машина жете алмай қалса, кім жауап береді? Жергілікті билік жауап береді. Сондықтан да жергілікті билік жалпы көпшіліктің халықтың жағдайын біріншіден ойлау керек. Қауіпсіздігін ойлау керек. Берген анау Наурыз алаңы, оған аттаскер жете алмайды, аттаскер. Әл-Фараби алаңын беру керек орталықтан. Ағаңыз. Әл-Фарабиді ешқандай, Әл-Фараби жаңа жылда, жаңа жылда екшен жоқ тұрсылады, митингі жоқ тұрсылады. Принцип мынандай болу керек. Митингінің мақсаты халыққа жеткізу ғой. Значит, қай жерде халық көп? Мен білемін. Мен қоғам жарасын жүрім. Халық қоя тұрыңыз. Халық қай жерде көп? Банкілерде ақша алайын деп жүр. Базарда. Именно митингі де солар жақын жерге. Халық көретін жерге қою керек. Адам болатын жерде. Президент Тоқаевтың өзі айтты ғой сол. Митингті көру үшін халықты орталықтарға жиналыңыз деді. Ал сіздер орталық емес, сіз бізді анау не ипподромға жіберіп жатсыздар ғой. Ол жерге алаң. Мен өздеріңіз партия ішінде адам болмайды, қар болады былай, түсіңіз ба? Партия ішінде деген сөз, значит көрмесін деген сөз. Ағаң жаңағы Франциядағы митингі сары желектерді айтып отырсыз. Халық базарда болса базарда, банкілердің алдында болса банкілердің алдында. Жанабек аға, егерде сіз айтпақшы, сіздің топ, сіздердің ойыңызды бөлісетін топ, үлкен, көп, саны көп болатын болса, ол атты әскер түгілі, ол ипподромның ар жағында өткізсең де келетін халық келеді, ойын білдірем деген. Сіздер қарапайым халықтың шаруасымен жүргендерді, өзінің жұмысымен жүрген жерге барып, саясаттарын айтқан дұрыс. Осы уақытқа дейін митингінің арқасынан бір адам өлген жоқ, бірақ арыста өлді кеше. Мен сауалым бар, мынау Нұр Отан партиясының атынан мысалға Шымкент қаласында осы митинг мәдениетін қалыптастыруға или осыны өткізуге кішкене жартылай болса да подконтрольный дейміз ғой орысша болғанда. Сондай қып өткізуге бір қандай бір жұмыс жасадыңыздар сіздер митингі өткізу бойынша? Біз халық мәдениетін қалыптастыруға, митингте қорықпай бере алатындай жағдайға жету үшін халықты митингіге тәрбиелеу барысында жолында қандай жұмыс жасадыңыздар? Митингіге, жалпы митингіге Нұр Отан ешқашан қарсы болмаған. Біз өзіміз Нұр Отандықтар талай рет митинг өткізгенбіз. Шерулерді өткізгенбіз. Сондықтан бұл жерде митингіні тәрбиелеу үшін ол қолдан тәрбиелейтін зат емес ол. Бұл саяси адамның кез келген қоғамның қалыптасу кезі ол тарихи кезеңге байланысты. Бұл біртіндеп өзінен өз қалыптасады. Рахмет. Шымкент қаласының тұрғыны. Қысқа нұсқа сауалыңыз бойынша уақыт кетті. Шымкент қаласының тұрғыны қоғам белсендісі Күлбай Берғали. Ата заңда бар 38-ші бап. Митингі бейбіт шеруге жиналу халықтың құқысы бар. Егер де Нұр Отан партиясы Шымкент қаласының әкімдігі бейбіт митингіге рұқсат бермейтін болса, ата заңдағы демократиялық мемлекет, одан кейін жаңағы бейбіт митингі туралы 38-ші бапты алып тастасын заңнан. Көз бояушылық үшін оның қажеті жоқ қалдырудың. Өзі қабылдаған заңын дейді, өзі орындамаған дейді, елдің болашағы жоқ дейді. Бұл жерде подмена понятия деген жағдай бар да, түсініктерді басқа түсінікпен, өзінің түсінігімен түсіндіргің келеді да. Ондай емес. Бұл жерде митинг өткізу, бұл бізде конституцияда, ата заңымызда жазылған. Бірақ сол ата заңдағы норманы орындау үшін арнайы заң қабылданады. Сол заңға сәйкес болса, әзірде билік рұқсат беруге дайын. Бірақ заңның, бізде Бауыржан Момышұлы айтты ғой, тәртіпке бағыну керек, құл болмайсың. Тәртіппен болатын болса,
тәртіпке сәйкес болса рұқсат береді. Жақында американдықтар менен еуропалық әлеуметтанушылар именно Қазақстанды зерттеді. Осы болып жатқан мәселелер неге деген, мына жаңа жігіт айтып отыр ғой, нағым не алмайды деген. Сонда 3% целенаправленно дейді ғой, нақты өзінің көзқарасы менен барады екен митингке. Қалған 97% шынын айтқан кезінде тобырлық санамен жүр. Ол қазір біздің емес, шетелдік ғалымдардың пікірі. Зерттеп қазір осы кеше қазан айының басында осын жариялап отыр. Сондықтан қазіргі таңдағы сіз айтып отырған мәселеде жаңа біздің айтып отырған жеткізе алмай жатқанымыз, сіз митингке шыққан кезде нақты ойыңызбен сол ойыңызды талқылауға шықсаңыз, онда сізге рұқсат бермей жатқан жоқ қой қазіргі таңда. Жаңа мәселе ғой, бір мәселені айтып шығасыздар да, ана жерге келіп аласыздар да, Қытайды айтасыздар, ананы айтасыздар, кетіп жатқан қыз. Нақты жерді алып қойдыңыз қайда? Заңсыз митингтерге шығып, қамалып шыққан кісілер абырой санай деген сон. Кездестірмін мен? Өтірік. Жоқ, олай емес. Олай емес. Мына заңда былай дейді. Кездестірмін мен? Абырой жөнінде заңда былай дейді, орысшасында былай дейді. Честь – это общественная оценка, яғни қоғамның ол жөніндегі пікірі. Бағасы. Өздеріңіз араларыңызда абырой бедел ол есептелмей ме олай ма? Абырой дейді. Бір-екі күн қамалып, болмаса 15 күн жатып шыққан кісілер араларыңызда бір абырой беделге ие азамат ретінде қарамайсыздар ма? Осы шу шығарып, халықты көтеріп, көшеге шығарып жүрген кісілердің арасында осындай бір түсінік бар екен де, осындай бір түсінік бар екен. Ол біріншіден саяздардың айтып жүрген. Біріншіден Нұреке, кешіріңіз. Су шығарып деген сөз бүлікшілер деген сөзбен бірдей. Значит, митингіге шығушылар бүлікшілер ғой. Енді заңсыз болса. Так, заңсыздығын шешіп алдық қой бағана. Егер түнде өзгертіп жүрмесе, халық қажайын. Сондықтан уведомительный болу керек. То есть, құрметті әкім, мен бәленші 10 күн бұрын шығамын, сол жерде жаңағыдай тәртіп үшін, жаңа пожарникті қойып қой, біреу жүріп қалса медицинаны қойып қой. Жақсы, неге онда тақырыпты өзгертіп жібере бересіздер? Бір тақырыпты шығамын дейді екенсіздер. Жоқ, дұрыс қой, біліп алайықшы. Біріншіден мына заң конституциямызға қайшы. Бұны мен кеше қайырда сөйледім едік. Оның Алматыдағы пасперсесінде болдық. Сонда осы әңгіме болды. Сондықтан да барлық ұйымнан келді, заңгерлер келді. Прокуратураның, Алматының прокурорының орынбасары келді, судьялар келді. Сондықтан бәрі мойындады. Мен судьяға сұрақ қойдым. Құрметті судья, мысалы мен конституциялық кеңеске сұрақ беруге құқым жоқ. Сіз осында заңсыздықты біліп тұрсыз, мен жаңа айтқан сіздерге. Неге бермедіңіздер дейді төмен қарады. Сондықтан да аз уақыт қалды сіздерде амалсыз төмен қарайтын иә үндемедік қой деп. Кәресі судья емессіздер, бірақ действительно мына заңымыздың конституцияға тура сап екенін бәріміз біліп тұрмыз. Яғни мен хозяин есебінде қызметші мен саған ертең ұрсамын айтамын кемшілігімді деймін да қанша 5 күн бұрын 5 күн бұрын айтуым керек мынау дұрыс болмады деп. Қазір күрделенген мәселе митингі де ананы айтады мынаны бағыт ауысып кетеді бағыт ауысып мына кете өле мақал. Күрделенген мәселе көп ішіне сыймай жатыр. Жоқ, енді мәдениет деген бар ғой, жалпы кезеген нәрсені өзің бір мәдениетті билік бұзып жатса қайдағы мәдениет? Қалыптастырған қаяқтан қалыптасты да қамап жатса, мен қамалсам мәдениетімді қалай сақтаймын? Түрмеде сасытып жатып мен мәдениет сақтаймын ба? Қалай сақтайсың? Күрделенген мәселе көбейіп кетті. Балалы әйелдер мәдениетіне қалды. Шыққан адам айтатын мәселе көп, үлгере алмайды, сондықтан бағытқа ауытқып кете береді да, негізгі тақырыптан ауытқып кететін себебі сол. Митингіге келісім беріп тұрыңдаршы күніге. Ертең шықпайтын боламыз 5-6 күн, шықпай қоямыз. Митингіден жалғамыз. Беріңдерші келісімді. Жақсы. Айтатын нәрсе қалмайды. Жақсы. Жоқ, келісім сұрамау заңды деп санаймын мен. Келісім сұрамау заңды деп санаймын. Айтыңыз. Бұл мәселе неден туды? Митингі деген былайша айтқанда наразылық. Наразылық болдырмау үшін бұл кісілер не істеп жатыр? Бұл әкімдік қазір өзін милициямен қорғап әкімшіліктен шықпай отыр. Бұл кісілердің жаңа айтатыны Нұр Отанға келді, әкімшілікке келді. Неге бұлар халыққа бармайды? Неғып отыр? Халықтың қызметшісі бұлар. Президент сайлап қойған. Халыққа баруы міндет пе? Міндет. Міндетті. Баруы. Баруы міндет. Неге кабинеттен отырып бұларға бару керек халық? Бұлар бір адам халыққа неғып шықпайды? Көрдіңіз бе? Не мәселелер шешпейді? Осы жиналған мәселелер жиналып қалғаннан кейін жаңа өзі айтып отыр. 2000 адам келді дейді. Значит, 2000 семьяның мәселесі шешілмеген. Ал енді әкімшілікке қанша арыз беріп жатыр? Басқа басқармаларға қанша арыз беріп жатыр? Неге шығады бұның бәрі? Баяғы кеңеске де кезеңін жамандаймыз. Ол кезде бір ауылда бір мектепте бір арыз шықса дейді бір совхозда. Сол күні шешетін. Жәке, жалпы халыққа шығып жүрміз, халықпен кездесіп жүрміз. Бізде жалпы 45 бастаушы ұйымымыз бар. Олар әрқайсысы халықтың арасында. Біздің партияға, мен әкімдік жағынан әкімдерді кездесулер өткізіп жүр. Халықтың арасына бармайды дегенге мен келіспеймін. Кейбір жерлерге жетпей жатқан шығар. Бірақ мен айтайын деп атқан
манипуляция. Тағыда халыққа, егер де бұл эфирге шығатын болса, мен айтқым келіп отыр. Мысалы, халыққа жететін ақпараттың бір жақтамасы. Жаңа Жәкең айтпақшы, кеңес үкіметін мақтап келетті керек кезде. Ал керек кезде жаңағыдай бізді қырған, үйткен, биткен, санамызды улаған, жаңағына мына жақта айтып отыр, құлдық санамы бізге қалыптастырған деп, мына жақта мақтап отыр, мұны біз үйткенбіз деп. Құлдық санадан өздеріңіз айырылмағасыздар. Келіспеймін айтып жатқан сөздің барлығымен, өйткені ішкі саясат дін істер басқармасы ең осы қоғамдық ұйымдармен, осы қоғаммен тікелей жұмыс істейтін басқарма болғандықтан, біз күнделікті соцопрос жүргіземіз, әлеуметтік зерттеу халықтың арасында. Одан кейін екіншіден, күнделікті әлеуметтік желіге мониторинг жасаймыз. Одағы жазылып жатқан барлық пікірге тиісті басқарма немесе сала сол территорияға жауапты әкімдіктер жауап беріледі. Жауап бермеген сәтте біз тікелей оның күнде бақылауда ұстап, жауап бергенше біз қоймаймыз оны. Оның барлық істеніп жатқан жұмыстың бәрін жоққа шығаруға болмайды. Әрбір төрт аудандағы әкімдік күнде сағат 9-дан 10-ға шейін қоғамдық қабылдау жасайды. Одан кейін выездной жасайды. Соңғы мынау Қырғабазардағы болған мәселеміз Әл-Фараби ауданы күнде барды. Одан кейін қала әкімі тағы да барды, халықпен кездесті. Ол халықты келгенше біз қаншама зерттеу жүргізіп, өзіміздің жігіттерді де жіберіп жатырмыз. Бұның барлығы бүгінгі мынау алаңның өзі. Сіздердің барлығы еркін шығып, қалаған сөздеріңізді айтып жатсыздар. Әкімшілікке қалаған уақытында келесіз, қалаған уақытта кіресіз, қабылдаймыз. Сіз қоғамдық кеңестің құрамындасыз. Бұның барлығы ашықтықпен осының барлығы білдірмей ма? Неліктен соншалықты жұмыстың барлығын жоққа шығарып, бір жаңағы бір айқаймен бір 5-6 адам келсе, соның аясында арқасында тас лақтырып сөйлеуге болмайды. Өйткені сіздердің шағымданып жатқан митингтеріңіздің аршетінен үлкен бір топ қосылып кетіп, тәртіпсіздік болады деп неліктен қорқпайды? Мен соған таң қалам. Шын мен елдің халықтың қамын ойлайтын адам жастарды артынан ертпейді. Шын мен жанашыр, ұлтына жанашыйтын адам шын мен неліктен соншам олимпиада чемпиондар болған кезде неге халық көшеге шығып қуанбайды, шеруге шықпайды? Кешегі Бекзат Саттархановтың әкесі айтты ғой, сол кезде мен қуандым дейді. Халықтың шынайы шығып көшеге жеңіске неге қуанбаймыз, жақсылыққа қуанбаймыз? Соншалықты проблеманың барлығын күнделікті халық ашып, әкімшілік күнде қабылдайды, әкімнің өзі қабылдайды, зам әкімдер қабылдайды. Қай қызметкерді осы уақытқа шейін табалдырықта қойып қойды? Шешілгенше бір айқайлайды, жинастан шығып келген бір 10-15 минуттың ішінде бір шыңғырып кетеді. Оның барлығының күнделікті жұмысты көрсетіп жатсыздар. Өздеріңіз бұқаралық ақпарат құралдары ашық бізге, әкімшілікке ашық. Қазіргі таңда да мына алаңның өзінде ұйымдастырып жатырмыз. Бұқаралық ақпарат құралдарына ашық. Сіздердің барлықтарыңыздың әлеуметтік желіде парақшаларыңыз бар. Қалаған сөздеріңізді жазып жатырсыздар. Қалаған ойларыңыз, пікірлеріңізді білдіріп жатырсыздар. Оның барлығын қарап отқанымыз біз тиісті органға жеткіземіз. Жанар, әкімшілікке, халықтың атынан сөйлеп, бір мәрте кездесе алмадым. Бір мәрте. Өмір кіммен кездесе алмадыңыз? Ерланмен кездесе алмаймын да. Сіз 12-ші мен саған қазір айтқанмен соны Ерланға толық айтып жетсуге қорқасың. Телевидение тұр көреді ол кісі. Бұның телевидение бәрі кесіп тастайды. Содан кейін кеспейді ешкімсің. Әкімшілікке кез келген барған адам кіре алмайды, алдында милиция. Одан түрмеге кірген оңай. Әкімшілікке кіре алмайсың, ол бір. Содан кейін жаңағы сенің айтып жатқаның рахмет жоқ. Мақұл, саған рахмет айтайын. Ар жағын бәрі біліп қой. Халықпен жақындасамыз. Өтірік қой. Халықтыға берген әкімшілікке сіз кірмедіңіз. Қалаған уақытысында кіресіз ғой. Біз жиналыста осақты күнде звондап кіресіз ғой. Біз кіргіземіз ғой. Сіз қызықсыз. Біздің өзіміздің де жүйелі жұмыстарымыз болады. Мен болмасам орынбасар болмаса бөлім басшысы. Әкімнің өзі сіздермен кездесті ғой. Мен саған айтсам, әкімнің өзі кездесті. Дұрыс айтады, дұрыс айтады. Сіз неге әкімге кіресіз? Басқа шешім жол жоқ па? Әкімге тоқтай. Мен қазір Жанарға үлкен мәселе айтамын да, оны әкімге айтуға қорқады ол. Реттеп барып жеткізеді. Неліктен қорқам? Мен неліктен қорқам? Айтсаңшы, қазір айтыңшы. Қазір айтыңшы. Бақадырдан менің айтқаным 100% жетсін. Жоқ, міне, осы жерде уәде беріп жеткіземін деп. Айтыңшы, не айтпақсың? Әкімге кірдіңіз деп есептеңіз. Митингке кезін бердіш. Ең оңай еді, митингке кезін бер. Жоқ, оны әкім шешпейді ғой, әкім шешеді. Ненің аясында шығып жатқан сол? Бұлан кісіне жазыла, қайсы орысы? Жоқ, митингке шығару, шығармау. Тақырыпқа байланысты. Енді уақыт деген дүние бар. Оған бағын болсақ тағы болмайды. Студиямызға келіп, бірқатар ойларыңызды, пікірлеріңізді білдіргендеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Істеріңіз берекелі болсын. Құрметті көрермен, осымен
бізге берілген уақыттамам. Біз үшін әр азаматтың пікірі маңызды. Бұл сындарлы қоғамдық диалог.